Сәлем, балақай. Қарбыз пайдалы жеміс пе? Қарбыз қашан және қалай пайда болған? Өріктің шығу тарихын білесіңдер ме? Өріктің қандай пайдасы бар? Осы және өзге де қызықты ақпараттар бүгінгі бағдарламада. Мерхан, сен білесің бе? Жаз мезгілі дегенде менің көз алдыма ең алдымен қарбыз елестейді. Иә, қарбыз менің де сүйіктасым. Ал сен оның қашан және қалай пайда болғанын, пайдалы ма, зиян ба ойлап көрдің бе? Шынымды айтсам, жоқ. Ендіше осы сауалдардың жауабын бірге білейік. Қарбыздың отаны оңтүстік Африка саналады. Онда бүгінгі күнге дейін бұл өсімдіктің жабайы түрлері ұшырасады. Қарбыздар дәл осы мекеннен әлемнің түкпір-түкпіріне таралған. Европада қарбыз 11-ші ғасырдан бері белгілі болса, Ресейде 17-ші ғасырдың ортасында ғана өсіріле бастады. Қарбыздың сөлі мен қызыл еті несеп және өт айдауда аса пайдалы. Оның етінде фруктоза, азотты заттар, жасұнық, темірдің минералды тұздары, B1, B2, С және ПП дәрумендері, каротин бар. Балалар, сендер қарбызды қалай таңдау қажеттігін білесіңдер ме? Піскен қарбыздың бүйірінде сары дақтар болады. Жетілген қарбыздың да қабығы да жалтырап тұрады. Және сыртынан саусақпен немесе алақанмен ұрып көргенде қатаң дыбыс емес. Таза әрі анық дыбыс шығуы керек. Ал ең дұрысы сатушыдан тілік кесіп көрсетуін талап ету қажет. Балалар, мына жұмбақты тыңдап көрейікші. Сырты жасыл қат-қатты, іші қызыл тәтті. Ол не? Қарбыз. Дұрыс айтасыңдар. Ал қарбыз сөзі қандай дыбыстан аяқталады? З. З дыбысынан аяқталады. З дыбысын біз осындай З әрпімен таңбалаймыз. Балалар, қолдарыңа қалам алып, бізбен бірге З әрпін дәптерлеріңе жасап ойыңдар. Қандай дыбыс, балалар? Дауыссыз дыбыс дұрыс айтасыңдар. Ал енді З дыбысы кездесетін сөздерді атайық. Қандай сөздерде З дыбысы бар? Заң. Сирия. Сайқымазақ, қарбыз, жас, қыз, тер, көз, сөз, көз. Біздің кішкентай бүлдіршіндеріміз қарбыз жайлы не біледі екен? Олай болса, сюжетке назар аударайық. Іші қызыл. Қарбыз тәтті. Қарбыз дөңгелек. Қарбыз жеміс-жидектерге жатады. Қарбыз тәтті ол бір жей. Мен жүрсім көп. Оны кеше жеді, ол бүгін тағы жеймін, солады күнде жеймін оларды. Қарбыздың түсі жасыл, қызыл. Оны кеткен келек. Қарбыздың дәмі өте дәмді. Папам істеп жеді. Мерхан, сен білесің бе, біздің бүгінгі қонағымыз Дана ас әзірлегенді ерекше ұнатады. Демек қазір бізге ас әзірлейтін болды ғой. Иә, бағдарламамыздың қонағын шақырмастан бұрын ол жайлы дайындалған шағын сюжетке назар аударайық.
Дана Жеткергенова 9 жаста. Ол номер 18-ші орта мектептің 3-ші класс оқушысы. Ол облыстық өз өлкемді мақтан етемін атты шығарма байқауында шығармашылық қабілетін жоғарғы дәрежеде көрсеткені үшін жүлделі 1-ші орынмен марапатталған. Дана сондай-ақ Жас ұрпақ орталығының ұйымдастыруымен өткен интеллектуалдар алаңы байқауында алғыс хатқа ие болды. Талантты қыздың жетістігі мұнымен біткен жоқ. Ол өз қуанышымен бөлісіп жатты. Мектепшілік сурет көрмесінде 3-ші орынға ие болды. Дана логикалық есептері шығарғанды, сурет салғанды, ертегілер оқығанды ұнатады, әрі гимнастикамен айналысады. Қош келдің, Дана. Қош көрдік. Сәлем. Көңіл кең қалай? Өте жақсы. Сен ас әзірлеуді кімнен үйрендің? Анамнан үйрендім. Қазір сен бізге не әзірлейсің? Мен сіздерге қарбы салатын әзірлеймін. О, қандай керемет! Сен қарбыз салаты дейсің, бірақ мен бұл жерде ешқандай қарбыз көріп тұрғаным жоқ. Біз оны өзіміздің қолымыздан әзірлейміз. Салат әзірлеу үшін бізге не қажет? Ол үшін бізге қызанақ, зәйтін, қияр, ірімшік және майонез керек. Ендеше іске кірісейік. Ең әуелі майонезді аламыз және оны ірімшікпен араластырамыз. Дана, мен саған көмектесіп тұрайын. Жарайды. Бағдарлама дәстүрі бойынша біз келген қонаққа түрлі тапсырмалар береміз. Сен біздің тапсырмамыздан қорықпайсың ба? Қорықпаймын. Мен қазір жұмбақ жасырамын. Сол жұмбақтың шешуінде Z дыбысы міндетті түрде кездеседі. Жоқ өзінде басты, қасты, мойында. Ұзындығы жазулы тұр бойында. Ол не? Бұл сызғыш. Жарайсың. Ақмерей, маған қызанақты салуға тарелкені алып берін. Міне. Енді ірімшікті мәзірге қойып шығамыз. Мен ұстай тұрайын табақты, ал сен ал. Менің келесі жұмбағымды тыңда. Жесең ашы, көзімнен шығарар жасты. Ол не? Ол пияз. Енді рұқсат болса, қиярды мен салып көрейінші. Жарайды. Ал енді менің келесі жұмбағымды тыңдап. Жарайды. Көргендер көрші отырып, бірақ бірін бірі көрмейді. Ол не? Ол көз. Жарайсың. Енді зәйтінді үстіне қояйық. Қарбызымыз әдемі болып шығып бара жатыр. Осы қарбызды тезірек жесек екен, е? Міне, салатымыз да дайын болды. Салатымыз қарбызға ұқсай ма? Ие. Дәмін татып көрейікші. Енді данам, қазір мен үйіме барғансың, осы салатты әзірлейім. Қымбатты балалар, біздің өнерлі достарымыз айдарына жазған өлең шумақтарыңыз, салған суреттеріңіз болса, біздің электрондық поштамызға жіберуіңізге болады. Аты жөніңіз бен жасыңызды көрсетуді ұмытпаңыз. Қызымыз
Балалар, мына жұмбақты тыңдап көрейікші. Сарғыш тісті дөңгелек, ортасында дәні бар. Көрсең егер оны жеп, балдай тәтті дәмі бар. Ол не? Ол не? Өрік. Өрік. Дұрыс айтасыңдар. Ал өрік сөзі қандай дыбыстан басталады? Өр. Ө дыбысынан басталады. Ө дыбысын біз осындай Ө әрпімен таңбалаймыз. Балалар, қолдарыңа қалам алып, бізбен бірге Ө әрпін дәптерлеріңе жаза қойыңдар. Қандай дыбыс балалар? Дауысты. Дұрыс айтасыңдар. Ө дауысты дыбыс. Ал енді Ө дыбысынан басталатын сөздерді атайық. Өрек. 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 Өсті. Өсімдік. Өсімдік. Өмір. Өзіп. Өнеге. Өтірік. Өмір. Балалар, сендер өріктің қалай пайда болғанын білесіңдер ме? Олай болса, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Өріктің негізгі отаны Қытай болып саналады. Мұнда өрік ағаштары бұдан 5000 жыл бұрын өсірілген. Өріктің орыс тіліндегі баламасы абрикос сөзі тез пісетін деген мағынаны білдіреді. Бір қызығы, ежелгі римдіктер өрікті армян алмасы деп атайды екен. Зерттеуші мамандардың айтуынша, мұның сыры батыс елдері өрікті армян саудагерлерінің арқасында білгендіктерінде екен. Өріктің біз білетін үш түрі бар. Дәнегі бар өрік, дәнегі жоғы қайса, ал кептірілгені курага деп аталады. Менің анам өріктен тұсап қайнатады. Ал біз жеміс күйінде жейміз. Қалай жесек те, оның денсаулыққа пайдасы зор. Өріктің құрамында С, Б1, П, ПП дәрумендері, каротин, қант, органикалық қышқылдар, май, минералды заттар, көптеген пайдалы микроэлементтер бар. Қытай халық медицинасында өрік дәндерін шөтелді басатын дәрі ретінде аздаған мөлшерде пайдаланып, өрік дәндерінен теріні жұмсартатын кремдер мен майлар жасайды. Мамандардың айтуынша, өрік мидың дұрыс жұмыс істеуін қамтамасыз етеді. Сонымен қатар, тістердің беріктігін арттырып, бүйрекке тас жиналудың алдын алады. Қымбатты көрермен, біз бүгін қандай әріптермен таныстық? З, Ө, Ө. Жарайсыңдар балалар, енді зерне арналған тапсырмамыз бар. Атауы Ө әріпінен басталатын суреттерді көрсетіңдер. Өшігіш, өрік. Жарайсыңдар. Берілген сөздерден З әрпін тап. Зулда, қораз, сызғыш. Қаша, біздің бағдарламамыз осымен тәмәм. Келесі жексенбіге дейін сау-саламатта болыңыздар.